Өмірім ертегі сияқты болып кетті. Өмірде болған ой саларлық оқиға. Мен 22 жасымда өте ауқатты, көп балалы үйге келін болып түстім. Жарым ақылды, үлкенді құрметтеп, кішіге ізет таныта білетін, сөзінде тұратын ер азамат. Екеуміздің арамыз 5 жыл. Екі әпкесі және бір қарындасы бар еді. Әпкелері тұрмыста, қарындасы 17-де болатын. Үйдің еркетайы, менің ісіме араласа беретін, үйді жинап қойсам, шашып тастайтын. Ыдыстың барлығын пайдаланып, ыдыс жуатын жерге тастап кететін. Мен оған ешқашан ашуланбаймын, себебі өзімнің бір ғана сіңілім бар. Ол да ерке. Қайын сіңілімді өз сіңілімдей көріп, көмектесіп жүрдім. Бірақ сонда да жақпадым. Ананы былай, мынаны былай деп айтып жіберсем, барып жұмысыңды істеші, ақыл айтпай деп көңілімді қайтаратын. 3 жыл бала көтере алмадым. Жан жарым қашан кішкентай періштеміз болады деп көп сұрайтын. Мен Алла қаласа болады ғой деп күлімсірейтінмін. Күліп тұрсам да жүрегім алай-дүлей болатын. Енем күйеуіміз екеумізді дәрігерге көрсетті. Күйеуіме де, маған да бәрі жақсы деп айтты дәрігерлер. Тек сабырмен күтіңіздер деп кеңес берді. Сонда да үмітіміз үзілген жоқ. Енем алтын адам, қызы екеуміздің де, күйеуім екеуміздің де арамызға түспейтін. Қайын атам жақсы жерде жұмыс жасап, бізге қарайтын. Жүрегім айныса, басым айналса, жүгіріп тест алып қарайтынмын. Бәрі таза шығатын. Тек Құдайдан сұраумен болдым. Басқа ешқандай дәрі-дәрмек қабылдаған емеспін. 29 жасымда бір өзім ауруханаға барып, дәрігердің қабылдауында болдым. Суық тиген ба, біраз емделіңіз, өзіңізді күтіңіз деп көп уколдар жазып берді. Үйге барсам, күйеуім күтіп отыр екен. Маған, жаным, қашан өзіміздің бөпеміз болады, қашан өз баламызды құшақтап еркелетіп отырамын, менің сәбилі болғым келеді деп жылады. Осы кезде өзімді қоярға жер таппадым. Оның жылағанын бірінші рет көрдім. Бір бөлмеге кіріп қатты жыладым мен де. Жүрегім ауырады, ана болғым келді, неге ондай бақыт бұйырмады екен деп тағдырға өкпелеген кездерім де аз болмады. Ертесіне тағы бардым, бірақ тексерілген жоқпын, қан тапсырдым. Бірден ана бола алмайтынымды айтты. Барып енеме айтып бердім. Жан жарыма айта алмадым. Үй ішінің көңіл күйі жоқ. Қайын сіңілім жалғыз, бір ғана ағам бар еді. Оның өзі бала сүйген жоқ деп айтатын. Кейін маған да үйдің жалғыз баласына перзент сыйлау қолымнан келмеді, ажырасайық деп ұсыныс тастадым. Ол ашуланып, ажырасу ең үлкен ауыр күнә деп мені жұбатты. 50-ге келіп бір қыз не бір бала тусаң да ырзамын деп айтатын еді. Ақыры қайын сіңілімді тұрмысқа бердік. Оның да қайын сіңілісі бар ол жақта. Менен кешірім сұрап, енді сол кездегі қылықтарына өкінетіндігін айтып, ренішімді басатын. Мен оған мүлде ренжімегенімді, туған сіңілімдей жақсы көретінімді айттым. Біздің арамыз қазір жақсы. Өзінің бір қыз, бір баласы бар. Бір күні төркініме шығып бара жатқанымда, жолдан өтіп, енді жолдың шетіне шығайын дегенімде денеме қатты заттың тигенін сездім де талып қалдым. Көзімді ашсам, енем, қайын әпке, сіңілілерім, атам, күйеуім, төркінім қасымда тұр екен. Бетіме қарап барлығы күліп тұр. Мен жол апатына ұшырағаныма қуанып тұрма деп ойладым. Қалың қалай, жақсысың ба, ішің ауырып тұрған жоқ па деп сұрап жатыр. Жоқ, еш жерім ауырмайды, тек басым ауырып, жүрегім айнып тұр дедім. Олар тырқылдап күледі. Менің сөйлеуге әлім жоқ. Мамам, білдің ғой я деп сұрады. Мен нені десем, кішкентай періштеңнің анасы болатыныңды деген кезде не күлерімді, не жыларымды білмедім. Тіпті сенбедім де. Үйге жіберді, таңертең тұрып тест қарадым, шынымен де аяғым ауырлапты. Күйеуім асты үстіме түсіп, жұмыстан асығып келіп, баласымен сөйлесетін, енелерім күлетін тырқылдап. Ауыр жұмыс істеткізбей, жағдайымды ойлап, барлығын қадағалап жүретін енем. 9 ай тез өтсе екен деп тіледік. Аллаға сансыз рахмет айттым. Айтып қана қоймай, баламның тура жолмен жүргенін, аман-сау туылғанын тіледім. 35 жасқа келіп, ана боламын деген ой 3 ұйықтасам да ойыма келмепті. Ақыры ұл бала босандым. Өзі әкесінен аумайды. Есімін енем мен атам қойды, Ақберен деп. Өзі аппақ, 7 айдан кейін тағы көтердім, ұл босандым. Оның есімін күйеуіміз екеуміз қойдық. Екі балаға бірдей қарап үлгере алмадық. Бүкіл туысқандарым біздің үйден шықпай жүрді. Балалы үй базар, баласыз үй мазар осы екен-ау деп өзім сол кезде ойландым. 38 жасымда қыз тудым. Есімін енем қойды. Алтын енемнен аумайды. 13 жыл қиналған, әрбір жылаған күндер, түндер, ай, жылдарым жақсылықпен қайтып келді деп түсіндім. Балаларымыз өздерінің тәп-тәтті, сүйкімді қылықтарымен бізді күлдіртіп отырды. 42 жасымда шекесі торсықтай 4 келі ұл баланы дүниеге алып келдім. Алдыңғы балаларым 2,5 келіден аспаған еді. Қартайған шағымда тағы бір баланы дүниеге алып келемін деп ешкім ойламаған еді. Осы төрт баланың өзіне шүкір айтып, жетеді деп жүргенімде, 45 жасымда қатарынан ұл мен қыздың анасы болдым тағы. Өмірім ертегі сияқты болып кетті. Бұл да бір Алланың құдіреті шығар деп білдім. Кейде перзентті болмадық деп 2-3 жылда ажырасып кетіп жатқандарды естіп қалам. Сабыр түбі сары алтын. Құдайдың құдіреті шексіз ғой. Барлығы Алланың қолында. Үміттеріңізді үзбеңіздер дегім келеді.